Бүгін Алматыдағы Алатау ауданында құбыр жолдарын салып жатқан жұмысшы үйіндінің астында қалып қаза тапты. Куәгерлердің айтуынша топыраққа көміліп қалған жігітті жәрдемге келгендер жерден әзер қазып сыртқа шығарған. Амал не? Оның өмірін арашалап қалу мүмкін болмапты. Күндізгі сағат 11-де болған оқиғадан кейін әлі есін жия алмай жүрген Ольга Бабанская өрімдей баланың өліміне жылап жүр. Оның айтуынша құбыр жолдарын жалғау үшін бір ай бұрын үлкен апан қазылған. Алайда бұл іс аяқсыз қалғаннан кейін қопарылған жер қайта көміліп, орнында өзге жұмысшылар қазу жұмыстарын жалғастырған екен. Бүгін мезгілсіз қаза тапқан жігіт дәл сол шұңқырдың ішіне түсіп, бетон топырақ араласқан үйіндінің астында тірідей көміліп қалған. Страшно было, если честно. Қорқынышты болды. Жедел жәрдем дәрігерлері шұңқырға түсіп, баланың қолын қазып алып, бірден егу жасай бастады. Ішінде тікесінен тік көміріп тұрғандай болды. Ұзақ уақыт оны сыртқа шығара алмады. Қанша әрекеттенгенімен бала жазым болып кетті. Жиналғандар жұмысшыларға қызмет қауіпсіздігі жасалмаған дейді. Айтуларынша қара жұмысқа жегіліп жүрген 18 бен 20 жас аралығындағы жігіттердің бастарында тіпті каскалар да болмаған. Жергілікті әкімшіліктің хабарлауынша ауыз су мен кәріз жолдарын жүргізу жұмыстарын қалалық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының тапсырмасымен Ақжол атты серіктестік жүргізіп жатқан. Алайда болған оқиғаға байланысты олар түсініктеме беруден бас тартты. Жанар, сейчас пока еще не до комментариев. Дайте мы разберемся, мы в себя прийти не можем. Нам нужны какие-то комментарии от компании. Вы же все-таки ответственное лицо. Пока мы никаких комментариев вам дать не можем. Подождите. Оқиға орнынан жауапты компанияның құрылыс паспортын таба алмадық. Куәгерлердің айтуынша оны аталмыш серіктестік басшылары жалма-жан шешіп алып көліктеріне тиеп алып кеткен. Ашық жатқан апанның аузы да топырақпен толтырылып үлгеріпті. Тек марқұмның көк кеудешесі ғана ешкімге керексіз күйінде қалып кеткен. Жанар Жолтаева, Рената Бұлхайыр, Информбюро, 31-ші арна.